Солдаттың көкірегі толы арманы, оқ жаңбыр астында да жоғалмады. Отан мен анасы үшін алға деді. Амал не, көпшілігі оралмады. Жабады дала төсін нала қайғы. Шын қайғы жөн кәріге қарамайды. Қып-қызыл көлдің бетін сұңқылдаған аққулар қанатымен сабалайды. Күткен жеңіс жарқ етті сәуле шашып, жеңіс келді, қуандық көңіл тойып. Жауды жойып батырлар елге оралды, ата-анамен қауышты құшақ жайып. Мамыр келді, ағаштар бүрін жарып, бейбіт өмір оралды күні жарық. Шүкір деп әжелер жүр ақ жаулықтың ұшыменен көздің жасын сығып алып. Аспанда күн жарқырап күліп тұрды, бейбіт өмір шаттығы тұнып тұрды. Соғыстың соңғы сәби күлкісімен қара күндер қайғысын ұмыттырды. Жатыр аңқып бүгін қабақ ашылған, жаса жеңіс мың қайғыны қашырған. Мен жеңістің көріп тұрмын алауын, жанарлардан алтын шуақ шашылған. Біздің тәуелсіздігіміз бен тұтастығымызды, тыныштығымыз бен бейбіт тірлігімізді қас қақпай күзетіп тұрған, халқымызға қорған болған ұлттық әскеріміздің айбыны арта берсін. Қайтып болмасын, бәлшешектер солмасын, еліміз бейбіт күн кешіп, бір Алла өзі қолдасын. Соғыстың сөніп ошағы, қайғыдан көңіл босады. Бірлікпен күн кешсек, бір бақыт бізді. Мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз.